Жалғастырамыз. Инфрақұрылымның әлеуеті жоғары болса, ол өңір тұрғындарының өмір сүру сапасына оң әсерін тигізеді. Биыл бірнеше елді мекенде мемлекеттік бағдарлама арқылы құрылыс жүрді. Бүгін тікелей жерге шыққан облыстық энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармасының басшысы өңірде атқарылған істің жай-жапсарын баяндады. Биылғы жазда облыстың бірнеше елді мекенде тіршілік нәрі үшін құрылыс жұмысы қызу жүрді. Тіпті 20-30 жылдан бері құдық суын пайдаланып отырған ауылдарға құбыр тартылды. Сөзімізді нақтылар болсақ, 323 елді мекеннің 187-сі орталықтандырылған сумен қамтамасыз етілген. Дегенмен әлі де 136 елді мекен тіршілік көзіне зәру. Бүгінде жалпы құны 8 миллиард теңгені құрайтын 27 жоба іске асып жатыр. Бұл жобалар сәтімен аяқталса, халықтың орталықтандырылған суға қол жетімділігі 96%-ға жуықтайды. 502 миллиард теңгеге 17 жоба, жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы аясында 2,6 миллиард 10 жоба жүргізіліп жатыр. Одан басқа экология, геология және табиғи ресурстар министрлігі тарапынан жалпы құны 655 миллион теңге Ырғыз ауданы Жаныс пен Шибертау топтық су құбырының құрылысы жүзеге асырылуда. Құрылыс монтаж жұмыстары 2021 жылға ауыспалы. Көгілдір отының қызығын көргісі келетін ауыл тұрғындары бар. Жалпы өңірдегі бүгінгі күнге дейін 800 мыңнан астам халқы бар, 121 елді мекен газбен жабдықталған. Басқарма басшысының айтуынша, биыл 12 ауылды газбен қамту жоспарланған. Ендігі меже өңір халқының 91%-ын көгілдір отынмен қамтамасыз ету. 2,6 миллиард теңге болатын газбен жабдықтау 10 жобасы, оның ішінде республикалық және жергілікті бюджеттен есебінен 2,7 миллиард теңге сомасына 9 жоба және жұмыспен қамту жол картасы бағдарламасы бойынша 236,6 миллион теңгеге бір жоба іске асырылуда. Сондай ақ ағымдағы жылы Қазтрансгаз аймақ акционерлік қоғамының инвестициялық бағдарлама шеңберінде жалпы сомасы 542,7 миллион теңге екі газбен жабдықтау іске асырылуда. Оның ішінде біреуі пайдалана берілді. Ол Болгарка, Сарықобда кеше ғана Болгарканы іске қостық. Сарықобда бұйыртса осы 1 желтоқсанға таман қосамыз. Асыра айтқанымыз емес, бүгінде облыс орталығы болсын, аудандар болсын, барлық аймақ құрылыс алаңына айналып кеткендей. Әлемді алаңдатқан тосын індетке қарамастан, бұл саладағы жұмыс қарқынды. Мемлекеттік бағдарламалардан бөлек тұрғын үй салумен айналысатын компаниялардың жұмысы ширақ. Тұрғын үйді беру мәселесі бойынша бүгінгі күні облыста тұрғын үй мұқтаждардың тізіміне 31233 азамат тіркеліп тұр. Ақтөбе қаласы бойынша ол 24503 адам. Жыл сайын жергілікті атқарушы орган кезегінде тұрған 1000-нан астам отбасы кезекпен сондай-ақ мемлекет бағдарламалары қатысу арқылы тұрғын үймен қамтамасыз етілуде. Бақытты отбасы бағдарламасымен 302 жергілікті атқарушы органдардың кезегі бойынша 782 пәтер беру жоспарланып отыр. Жалпы саны 1084 отбасы қоныс тойын тойлайды. Гүлия Айтуғанова, Жансая Әбдікәрімова, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.